Ассаламу алейкум. Қысқа тәнафустан соң позитив плюс көрсетуінің навбаттаги соныға старт береміз. Ассаламу алейкум. Яна сіздер білен бірге көршіп біргеміз ақ құрсатымыз. Яни мен қысқа кіліп айтаман. Сіздер білен шоқ бошылшыларыңыз мен тұрсынайыва қам кәсімім асар шымақтаралығы да бірге боламыз. Ва сіздерге ең самими кефет өлешке қарекет кіліміз. Демак біз башладик. Білесіз мұ тұрсынай бүгінгі күнді замонави технологиялерсіз қайотын тәсәвір қылыш біроз кені қиынырақ. Менімче асал біроз емес, анча қиын болса керек, яне қозыргі күнге келіп, замонави технологиялер қамды замонави гаджетлер важланып келмақты. Шоғырын досы замонави гаджетлер нема деген савал тұқылады? Замонави гаджетлер бұ олимлер тұмуынден инсаларының қайотыны біроз болса да еңгелештіріш үшін ойлап топылген технологиялердір. Охо, мен замонави гаджетлерге жүдді қам қызықып қалдым. Мен сіздің қызық үчәлігінгіз қақиғында білігенді, менімче экран ортада қам сіз кәбей томашы білер кәм болмаса керек, демек ілк сахифамыз замонави гаджетлер қақыда. Мархамад біргелікті томаша кіләміз. Yoshligimizdan ko'pgina fantastik filmlarni tomosha qilib katta bo'lganmiz va u filmlarda shunday texnologiyalar aks etgan bo'ladiki, hayotda ham shunday texnologiyalar bo'lishi mumkinmi deya hayron qolasiz. Bugun sizga taqdim etmoqchi bo'lgan gadjetlarimiz ham aynan shular jumlasidan. Sizlarga namoyish qiladigan ilk qurilmamiz C-Pen Connect. Matan o'quvchilarining keyingi avlodidir. Bluetooth texnologiyasi bilan siz so'zlarni yoki matnlarni qatorlarni to'g'ridan-to'g'ri smartfon, planshet yoki kompyuteringizga skanerlashingiz mumkin. Dizayn jihatdan yengil va ixcham bu qalam sumkada yoki qalam qutisida toza saqlanishi mumkin. Shuning uchun istalgan joyda, istalgan vaqtda skanerlashni boshlashingiz mumkin. C-Pen Connect ham matnni ovoz chiqarib o'qiydi. Android yoki Apple qurilmalarga osonlikcha ulanishi insonlarga qulaylik beradi. Shundan so'ng darsliklar va hujjatlarni bir necha daqiqada skanerlashni boshlashingiz mumkin. Yuqori quvvatli protsessor yanada samaraliroq o'rganish uchun matnni atigi 0.5 soniyada skanerlaydi. Ushbu gadjet ishlash uchun 4G yoki Wi-Fi tarmog'iga ulanish shart emas. Bu esa istalgan joyda, istalgan vaqtda skanerlash imkonini beradi. Tez-tez zaryadlamasdan soatlab uzluksiz foydalanishni ta'minlaydigan qayta zaryad uchun batareyaga ega. C-Pen Connect'ning narxi $130 tashkil qiladi. Keyingi qurilmamizning nomi esa Fly Nova Pro deb nomlanadi. U uncha oddiy bo'lmagan uchadigan shar, sanoqsiz o'yinlar majmui desak ham adashmagan bo'lamiz. Fly Nova Pro bolalar, o'smirlar va harakatli o'yinlarni yoqtiruvchilar uchun ancha manzur bo'ladi. Bu shar yordamida turli xil o'yinlar o'ynash mumkin. Hatto bumerang kabi foydalanilsa ham bo'ladi. Sharning ichki qismida mitta dron joylashgan bo'lib, shu sababli u havoda muallaq turish imkoniga ega. Fly Nova Pro uyda va ko'chada o'ynash uchun mo'ljallangan. Ushbu gadjetimizning narxi minimum $34 tashkil qiladi. Keyingi gadjetimiz esa sehrli uzuk. Ana endi barmoqlaringiz qudratini ko'rib qo'ying. Lock bir ring deb nomlangan uzukni ko'rsatkich barmog'ingizga taqib olsangiz, o'zingizni uzuklar hukmdori deb his qilishingiz shubhasiz. Bluetooth tarmog'iga ulangan ushbu uzukni ishga tushirish uchun bosh barmog'ingiz bilan uning mitti tugmasini bosishingiz kifoya. Shundan keyin havoda istagan tasviringizni chizishingiz mumkin. Masalan, havodan dumaloq rasmini chizsangiz, telefoningizdan do'stingizga qo'ng'iroq amalga oshiriladi. Nota tasvirini chizsangiz, musiqa yangraydi. Kvadratni chizsangiz, video yoqiladi va hokazo. Eng so'nggi gadjetimiz esa bilak tasmasi deb nom olgan. Ushbu ixtiro smartfon ishqibozlarini befarq qoldirmasligi aniq. Bir qarashda qo'lga taqiladigan oddiy rezina tasmaning imkoniyatlari sizni hayratga solmay qo'ymaydi. Uning yordamida siz smartfoningizni sumkangizdan olmagan holda boshqarishingiz mumkin. Tasmaga Judge proyektor o'rnatilgan bo'lib, u smartfon ekranini to'g'ri bilagingizga tushirib beradi. Uning yordamida SMS yozishingiz, internet saytlarga kirishingiz va tasvirlarni tomosha qilishingiz mumkin. Uning sizni yana bir hayron qoldiruvchi jihati shundan iboratki, u suv o'tkazmaydi. Cho'milish vaqtida ham ushbu antiqa kashfiyot yordamida telefoningizdan foydalanishingiz mumkin. Ushbu gadjetning narxi $400 atrofida bo'lib, iPhone smartfonlari bilan bir qatorda Android telefonlarda ham ishlayveradi. Bugungi zamonaviy gadjetlarimiz mana shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Qiziqarli sahifalarimiz hali oldinda. Asas siz kino olamiga qanchalik qiziqasiz?
Білесізді тұрсынай, мен кино олемге қызықаман ва өзімінің севімлі кино актер, кино актрисалармің хайоты білен қам қызық көраман. Бұ гепенгізге біраз іш омадым, чүнке менімче бұнге көп инсонның вақты болмаса керек. Менде іспот қам бар. Оху, бұры тәрішке қачан өлгердіңіз? Бұнге қызықмай қоя қолын яқшысы Денис Байсалның көпләп инсонларының севімлі актрисасы гайланген Денис Байсалның хайоты вай жоды қақыда біргелікте танышамыз. Демай, біргелікте тамаша кіләміз. Ассаламу алейкум, хамаге, мен Денис Байсал, сізлердің көз олдыңгізді, мен болеман. Өзінің көп сонлі ролләрі білән мұхлислері қалбіні зәбт еткен Түркенің ең машғұр актрисалардан бірі. Денис Байсал 1991 ел, 5 апрелда Түркенің Измирыда дүниеге келген. Мәктеп байтлардан оқ актерлікке қызыққан Денис 10 яшыдан бошлап мәктеп театрда рол ічірайта бошлайды. Ондаки талантны көрген оқтучысы актриса болшыны маслахат береді. Афсуски, онасы бүнге бошыда қаршылық көрсетеді. Денис мәктеп байтларда онасының хоқшыға биноан баскетбол тогергеге қатнай бошлайды. Дарслер бірді қыздың бұрны сынады ва нафас орышты муаммолар пайда болу башлаген. Натижады Денис бірнече маротаба бұрнына операция қылдырышке мачбур болген. 2009 елда Джалал Байар университетінің ташқы савдо факультетіге оқышке керады. Бейтакрор актриса талантлей болгелік үчін ғам көпләп ролларны маромге еткезіп ічро еткен. Денис Байсал өзінің бірінші ва асоси ролыны 2011 елда Чүкур Сулар телесериалда Нисон есімлі қызыны ічро еткен. Ва шуниндек сериалда хозіргі машхур актерлер Сүргу ойылдыз ва Хилол Алтынбілек хан іштіра кетішкен. Шундан соң оталар ва оғылар, Юрагімнің торт фасле, Адашкен шахар, Мухаббат, Нон ва Орзулар. Сериалларда эпизодик роллер ічра етеді. Актрисаның машхурлігіна 2014 елді сурат келінген Қочок келінлер сериалы келдірді. Ушбу сериалдан соң Денис кен омма кетенілді. Мафтункор актриса 2016 елді Қошқанатлардагі сейгі лойхасыда іштіра кетеді. Амма бірінші мавсум оқырда, оны Шамол Юраге телесериалдагі бош ролге чықыршады. Ушбу сериал хам рейтинг құрбоны болген, бакейін якун топкен. Худы шу елі Денис Байсал Қоркют хикоялары «Бамсы бейрек» комедия фильмда Бану Чешек ролін ойнайды. Актриса 2017 елінің бахорда эфирге ұзатыла бошлаген Фазилет Хоным ва оның қызлары. Телесериалы тұфайлы хақиқай машғұрлік ва шұхрат қозонды. Лойхада актриса Хазан Чамкиран роліна ічра еткен. Хозырда машғұр турк актерлерден бірге айленген Чағлар Эртугрул. Сериалда актрисаның шерігіге айланды. 2018 елда Денис Байсал машғұр «Вада» харби драмасының 3 мавсумда прокурор Дзирия Думан рольда ічра етеді. Оның ұшбы сериалдаге шерігі машғұр турк актері Тольга Сариташ еді. 2019 елінің езіда Денис 7-ші Хучайрадагі Мочиза фильмда оқытучы мини роліна ічра етті. 2020 елда еса Денис Байсал яңге Ақыл Идрох, яңи Ташкилот телесериалда кетті экранлерге қайтты. Актрисаның шерге Чағлар Эртугрул болып, актриса Ублян Аллахачон, Фазилет Хоным ва оның қызлары лойхасыда бірге ішілеген. Латофатли актриса 2017 елда Колпа Рок гурухының тасма қошығыға ішіленген клипті суратке түшкен. Актрисаның шахси хайотыда хам көпләп өзгерішілер рой береді. 2017 елінің оқырдан бері Денис Колпа Рок гуруха солисті Бариш Юртчу білен ұчырашады. 2018 ел күзіда Бариш үнге тұрмыш құрыш тәклифін қалды. 2019 ел 6 сентябрда Эгей Денгізі соқылды Чесми шахырда олар өз нигах кечесіне өткізішеді. Мафтункор актриса хақыда хозырча шулар еді. Көрсетудан ұзақлашмайын әжайып сәхифалар сізні күтмоқта. Асал, білесіз мен жүд дахам ке фактларына білеман, яны күлгі инсан өмірін ұзайтырышына ерталап ке бадан тәрбе бізге юкор кейфет бақшыда. Болды, болды, тұрсынай, менімче бұның давамы жүді ем ұзын болса керек. Әлбатты жүд дахам ұзын, яны оның хачымы бітті сахифа кетен. Адашмасам, сіз сахифа тәйірлеп келгенсіз. Әлбатты сіз адашма дингіз, келің ұда мен тәрлеп келген сахифа ке набатына берсек. Аджайып, біргелікте тамаша қыламыз. Мархамат. Білесізлер ма, мүшіклер өч көлгені де егесіден оқат тәләп күліп, еғі еғшаш мүйе өлешеді. Яна бір қызықарлы факт, еріеткен мұз вишілайды, чөнкі мұзаге хава пұфайге еріш түфайды ерледі. Aslida sichqonlar pishloqni yoqtirmaydilar, ular faqat pishloqning o'tkir hidini yaxshi sezadilar. Qora shokolad qon bosimini pasaytirishini bilarmidingiz? Menimcha qahvani yoqtirmaydigan odam bo'lmasa kerak, shuning uchun doimo qahva ichib yuring, chunki qahva odamning kayfiyatini ko'tarishga yordam berar ekan.
Яна бытта кызыкалли факт айнан сіздар үчін. Австралия хамды Англияда йолингіздан корамыш көтіп кетса, бұл омад белгіз ұқсабланар екен. Білесіздар ма, асаларыда 2-ті ұшқызон маучуд. Бірі асалы үчін, икенсі ауқат үчін. Күніге 5 стакан көк чай ортықча вазымылан көрешке ердан береді. Табасым кілін, чүнкі табасым хотыраны күчайтырады ва білім олыш көбілетіні яқшылайды. Фил 1 дакикада 10 марта нафас олады ва сүшколлар еса 200 марта. Бұны білермедіңіз? Инсон елге 84 миллион марта көзін ашып емушіні білермедіңіз? Инсон үшін дүниедегі ең йокымды ва шырын нәрсаны майкелігені білесіз ма? Ха, сіз тоғыл жауап бердіңіз. Бұ ұйку? Мұшук бошсызға деген хар қандай тешіктен өшке қодыр. Мұшуктің олд ойоқылары істелген тамонға қайрылышы мүмкін. Мұшуклер хақыда қызықалі фактларымыз дауым етеді. Даст есімілі мұшук нәсіл қолдырыш бойча рекорд орнаткен. О, өмірі дауымыда 420-та мұшукчаны дүниеге келтірген. Асар білесіз мұ көрсатуымызге бір өзгені табасым етшімей епті? Мана шунчам? Йоқ, ұндай да көпірек, яғни Набатаги сахифамызды тамаша қылшы арқылы келіп шыға деген табасымчалік. Ұндай болса Набатаги сахифаны өткізіп бармайлык, мархамат. Біргелікте табасым қыламыз. Айны дамда кейфетлеріңгес қандай? Тоғырсын айсам, асар бір оз түшкін кейфеттаман. Эхэ, менімче, мен сізіна түшіндім көрсатымызге жүретілген вақт оз пайоныге етіп бормоқта. Албатта, асар бұ гепіңіз жүдді хам тоғыры. Құрматлы телетомоша білер, шында екен, біз сізге қайыр демаймыз, әксінше келгі ұсық көрсатуларымызда көршкүнче деп қоламыз. Өзіңізді баяқылайыңызді әқтіят кіліндеге қолда тұтыбыдан ұзақлашмай. Сәлемат болың. Ha ha ha!